Қайырлы кеш, Арман Балтабайұлы, рахмет. Шри-Ланканың Коломбо қаласындамыз. Бұнда Азия чемпионаты мәресіне жетті және жаңа ғана финалдық кездесулер өтті. Нәтижесінде қазақстандық команда бас аяғы 50 спортшымыз келген болатын. Елден соның 41-і финалда жеңіске жетіп Азия чемпионы атанды және соның нәтижесінде енді жоғарыда айтқандай әлемдік рекорд орнады. Бұнда енді бұрын соңды болмаған. Әсіресе қыздарымыз кеше 12 салмақ дәрежесі болса, 12-сінде де алтын алды. 19 жасқа дейінгі қыздарды айтып жатырмын. Одан кейін ұлдар да өзінің жетістіктерімен қуанды, кеше 11-де алтын жеңіп алып, бүгін енді 22 жасқа дейінгілер арасындағы жекпе-жектер болды. Финалдық онда да қазақстандық команда 19 мәрте жеңіске жетіп, 19 чемпионды есімдерін білдік. Өте керемет нәтиже, эмоцияға толы. Бұл жерде енді спорттық мереке, спорттық той болып жатыр десе болады қазақстандық делегация үшін. Және енді осы қыздарды жаттықтырған аға бапкер Елдос Сайдалин бізге эксклюзивті сұхбат берген болатын. Айтпағым, ол ауызбіршіліктің арқасы деуге болады осы жетістік. Өйткені Елдос Сайдалин, Жангелді Ахметов деген 2 жас деңгейіндегі ағайлары бар және оның қасында бапкерлер құрамы бар. Барлығы бір-біріне көмектесіп, енді оңай емес. Көріп тұрсыз, қанша спортшымыз финалға шықты және әр салмақ дәрежесінде бірінен соң бірі рингке көтеріліп жатты. Үлгере алмайды физикалық тұрғыда. Сондықтан осылай қазақстандық делегация барынша ауызбіршілік танытып, осы рекордтық тарихи нәтиженің де негізінде осы жатыр дегім келеді. Елдос Сайдалиннің сұхбатын тыңдап көрейік. Ақтық сында 12 қызымыз ойнады. Соның 3-і жеңіс алып, күміс жүлдегер болып, 9 қызымыз алтын алды. Әрине, ойдағыдай болды, әрине жақсы. Қыздарға бұл да бір тәжірибелердің бірі, алдағы үлкен жарыстардың алдындағы. Бұлмен тоқтамаймыз. Алда World Boxing'тің Азиясы бар, соған дайындаламыз. Және де енді қателіктер көп, біраз қателікпен жұмыс жасаймыз. Қыздардан бөлек енді ұлдарымыздың да көрсеткіші өте жоғары. Ол туралы да айттық. Және енді аға бапкер Мақсат Бақтыбазаровтың еңбегін ерекше атап өту керек. Осы жасөспірім ұлдарды бұрыннан жаттықтырып жүр, талай тарихи нәтижелер тіркеп жүр және осы Азия чемпионатында Коломбодағы сол жеңіс жолын жалғады десе болады. Және енді көпшілік әлеуметтік желіде кеңінен талқылап жатқан, көпшілік осы кездесулерді тағатсыздана күткен десем болады. Бақыт Сәрсекбаев, олимпиада чемпионы, елге оралып, осы біздің жас боксшыларды жаттықтыруды қолға алған болатын. Бірер ай бұрын тіпті елде арнайы іріктеу өткізді, алыс жақын шетелдерде жаттығу жиындарын өткізді. Және соның жемісін көретін уақыт, осы нәтижесін алатын уақыт, сәйкесінше Бақыт Сәрсекбаев енді үмітті ақтады десе болады. 11-дей шәкірт